теңдеуді шешу керек өте керемет өте қызық теңдеу Мақты есеп негізінде бұндай есептер ұбт да по моему әлі келген емес енді келіп жатыр бұндай есептерді қалай шығарады жалпы бізге мына жақтың өзін жұмыс істеп алу керек қой он екі косинус x, бес синус x-тің өзімен бізге жұмыс істеу керек онымен қалай жұмыс деген кезде бізде жалпы а синус ик плюс б косинус x деген нені мынандай теңдеу мынандай түрде келгендерді шығару үшін мыналарды формулаға жіктеуге болады оны қалай істейміз біріншіден бізге мына он екі мен бесті алып квадраттап түбір астына алып алу керек ол қандай болады біз мынаның бәрін былайша айтқанда қазір түбір астында а квадрат плюс б квадратқа бөліп шығамыз мынаны екі жағын сол кезде не шығады вот сол бізге маңызды Бү бүкіл несін соған істейміз қазір енді бізде бұл есепте 13, 12 он екі мен квадратын қоссақ жүз алпыс тоғыз 13 қой онда мен қазір бәрін он үшке бөлемін қараңыздар сонда не болады 12 екі бөлу он үш косинус x, бес бөлу он синус x. мына жақта синус үш x болып қалды өйткені он үшті он үшке бөліп жібердік біз барлығын он үшке бөлдік енді қараңыздар мына жерден қазір не шығады мына жерден біз екі түрлі форма шығара аламыз біреуі синустың формасын шығара аламыз екіншісі косинустың формасын шығара аламыз жауаптарына бәрін қарап біз уже түсіндік что бұл синусқа келтірілген синустың формасы болу үшін косинустың қасында не тұру керек косинустың қасында синус тұру керек енді мен мынаны қалай жазамын синус арқылы қалай жазамын иә он үштен он екі дегенді қалай жазамыз оны бүйтіп жазамыз синус иә yeah, арк синус арксинус он екіден он үш деп жазам. неге олай болды өйткені синус мен арксинус қысқарады да ана 13 үш тен он шығады міне сол үшін бұндай тәсіл жасалып жатыр енді мен синустың қасына косинус жазуым керек өйткені синустың формуласында синус косинус косинус синус жүреді ал мынаны мен косинуспен қалай жазам онда мынаны косинуспен жазу үшін мен не деп жазам? косинус арк косинус так енді қараңыздар бұл жерде косинус арк косинус 13-тен 5 деп жазуым керек бірақ бірақ бір мәселе қараңыздар мынау менде қазір альфа онда мен нәжерге де альфа стегенім дұрыс Нәжерге де альфа жазғаным дұрыс болады мен оны қазір сіздерге бір қайтадан түсіндірем. міне я, икс енді қараңыздар мынау бізде қазір косинус арқылы кетіп тұр ғой мынау шын мәнінде де синусқа айналдырған кезде неге тең болады бұл арксинус он үштен он екіге тең болады мынау сондықтан мен мына жерге сразу арк синус он екі бөлінген он деп жазып кете саламын шыныменде мынаны есептейтін болсақ бізден 13 үш бөлінген он үштен бес шығады бәрібір сонда бұдан қандай формула шығып жатыр синус альфа минус бета шығатыр. Яғни альфа деген ол арк синус 12, 12 бөлінген 13 минус x деген нәрсе шықты. Мұнадан. Соны біз нәжіқта синус 3x ке тенгестіріміз керек қой. Мен істеймін, мен сразу бейтен бұл жерде қараңыздар. Мен оны бер қарай минус деп алып келесілам. Минус синус 3x деп алып келесілам. Тен 0. Енді қызық тағы да қарай басталады, жалғасады. Арғарай біз синус альфа минус синус бета формасына саламсын аны. Оны еске түсіретін болсақ, 2 синус, қандай еді? Альфа минус болса, минус бетта бөлінген екенін қарыңыздар. Мен надан, мұнан азайтам. 3 тен мұнан азайтсам, не олады? Минус 4x пайда болады, и 2 бөлем. Сонда 2-ден бір пайда оладынан алдында. Арк синус 12 бөлінген 13, Минус 2x болады. Екінші жақшасында өжі косинус. Бірақ косинусда қандайды? Қосылатындығын. Минус x 3x қосылады, 2x болады. 2-ке бөлсем, бұнаң алдында қайтадан 2-ден бір пайда болады. Арк синус 12 бөлінген 13. Бірақ нәжерде бізде минус x -ке 3x қосығанда 2x, 2-ке бөлдік x тен 0 болады. От, енді бізде 2 не пайда болды? Ә, бізде екі теңдеу пайда болды мына жерде ол дербес жағдайлар біреуі міне мынау екі алдындағы маңызды емес өйткені мына жақта тұр ғой синусты мынаны апарып нөлге теңестіремін косинусты апарып нөлге теңестіремін сонда менде екі дербес жағдай ары қарай вот мынаны қазір мына жерге жақсылап сыйдырайық соны бірінші дербес жағдай ол синустың өзін алатын болсақ қараңыздар мен мынаны қазір мынаған нөлге теңестірсем синустың дербес жағдайын сразу жазып кете берейік екіден бір арк синус 12 бөлінген 13 минус 2 екі ті неге теңестіремін синустың дербес жағдайы Pn. 0 нөл болады синус Pn-де. енді мен не істеймін осы жерден нені ә, табуға тырысамын қазір екі ті табуға а кстати жоқ бұл жерде бір мәселе мынаны жазбастан бұрын мен бір нәрсені ескеріп алуым керек еді тің алдында қарасаңыздаршы не пайда болды жерде минус болып қалды ғой оны не істеп аламын мен синустың тақ екенін ескере отырып мен ішін бәрін ауыстырамын алдына минус шығарамын сондықтан мен мына жерге сразу солай жазып ала салайын міне негізі мынаны мына жерге дейін келгеніміз дұрыс енді мен не істеймін мынаның алдына минус қоямын мынаның алдын плюс қоямын сол үшін алдына минус шығады бірақ ол бәрібір бізде ештеңе өзгертпейді өйткені мына жақта ноль тұр оған бәрібір сондықтан мен мына жерде сразу дұрыстап жазайын екі икс минус екіден бір арк синус он екі бөлінген он үш тең пи деп от икстің алдын мен плюс қылып алуым керек болды ары қарай мынаны екіден бірді өткіземіз и не істейміз екіге бөлеміз сонда бір жауабымыз шықты ол екіден бірді екіге бөлсем төрттен бір арк синус он екі бөлінген он үш қосу мына жақта пи тоже екіге бөлінеді Пен бөлу екі бұл бір жауап так енді екінші жауап мына косинустан шығады бұл жерде X алдында плюс тұр бәрі нормально плюс екіден бір арк синус 12 бөлінген 13 тен бұл π бөлу 2 плюс πn еді, немесе πk разында жоқ. Міні бұл косинустың нөлдегі дербес шақты. Енді мен аны оңға қарай өткі бұл екінші шоуап шығады. x тен бөлінген 2 азайту 2-ден 1 бұл парад. Арк синус 12 бөлінген 13 плюс пи қабылады. болады міне есептің жауабы осы екеуі сонда ол а нұсқасына сәйкес келетін сияқты иә толықтай а нұсқасына сәйкес келеді Мен осындай бір керемет есеп